Ауан санасы Кабулдың қақ ортасында шойқын жарылыстан қаза тапқандар саны 28 адамға жетті. Марқұмдардың көбі бейбіт тұрғындар. Тағы 300-ден астамы жараланған. Басым бөлігінің әлі ауыр. Елдің ішкі істер министрлігі өкілінің айтуынша жарылысты жанкешті жасап, одан кейін бірнеше адам қауіпсіздік қызметінің ғимаратында оқ жаудырған. Шабуыл жасағандардың нақты саны әзірге белгісіз. Полицейлер олардың біреуінің ғана көзін жойыпты. Қастандық әрекетті Талибан лаңкестік ұйымы мойнына алды. Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова.